Жыл поэзиясы. Бұл атаққа соңғы жылдары аты шарықтап шыққан Қуаныш Оспан ие болды. Ақын тағылымды туындылар арқылы оқырман жүрегінің төрінен орын алған. Облыстық республикалық додаларда өңір намысын қорғап, сан мәрте жүлделі атанған. Мөлдір поэзиямен қатар ол соңғы жылдары поэмаға да бет бұрғанын айтады. Жалпы мен үшін биылғы жыл өте жемісті жыл болды. Себебі енді мақтануыма болады. Бір жарым жылдың ішінде мен 6 поэма жаздым. Сондықтан мен Көкшетауға қатысты өңірлік әдебиет. Мысалы Бәтен Балуан деген поэма жаздым. Балуан Шолақтың қызы жайында. Сәкен Көкөш деген Сәкен Сейфуллин мен Көкөш деген апамыз жайында. Сыбаға деген этнографиялық дастан жаздым. Одан бөлек жаңағы Тиамо деген Италияда болған жағдай туралы балаларда жаздым деген сияқты бірнеше жаңағы осындай дүниелер жазылды. Әдебиет әлеміне енді еніп, қанаттары қатайып келе жатқан қаламгерлерге аға буын өкілдері де тамсана қарайды, себебі бір кездері өздері де осылай елдің халықтың батасымен көгеріп, биік белестерді бағындырған. Екі тілде қалам тербейтін жазушы Осман Төлеғұл жастардың қарым-қабілетін жоғары бағалады. Қаламгердің өзі де осы байқауда әдебиеттің дамуына қосқан үлесі номинациясында марапатталды. Марапатталғандардың ішіндегі жастардың көпшілігі қуантады. Көп екендігі. Енді жалпы мынау Көкше өңірі осы біздің мынау аймағымыз бір жөнінен Құдайға шүкір талантқа кенде емес қой. Әлми сақтан осы болып келе жатыр еді. Енді бүгін байқау тағы бір көрсетті. Мынау ұлы эстафета өзінің жалғасын тауып келе жатыр екен. Жастарымыз бар екен. Қай жанр болмасын, поэзия болмасын, проза болмасын, драматургия, анау айтыс ақындарымыз қандай мінекей. Халықтың мұң қайғысы мен қуанышын және шаттығын тап басып жырларына арқау еткен 10 қаламгер 350 мың теңге көлемінде сыйақы алды. Олардың қатарында есімдері елге таныс Жабал Ерғалиев, Құдайберлі Мырзабек, Ерболат Баят, Нұртас Ақатылдары бар. Ал 5 жазушыға ынталандыру сыйлығы ретінде 250 мың теңге мен алғыс хаттар табысталды. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.